Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Тарихи өлкетану пәнінен келесі дәріс тақырыбы дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы туған өлкенің ауызша деректері. Яғни мұнда біз мынадай мәселелерді төңірегінде қарастыратын боламыз. Тарихи аңыздар, яғни ауызша деректерінде тарихи аңыздар, тарихи стандарт, олардың қалыптасуы, олардың ерекшеліктері. Және осы ауызша деректің тарихи өлкетанудағы рөлі, соның ішінде ономастика, антропонимика сияқты баланың ауызша тарихнамасына жататын ерек түрлерін қызықтарын боламыз. Өткендегі біздегі тақырып бұл сәулеткерлік және бейнелеу ескерткіштерінің тарихи өлкетанудағы рөлі деп аталды. Мұнда туған өлкедегі түрлі архитектуралық ескерткіштер және олардың осы өлкетанудағы рөлін қарастырған еді. Енді бүгінгі бізде мәселе ауызша деректер туралы болады. Яғни өздеріңіз білесіздер, жалпы тарихта біз археологиялық ұзақтай деректермен және жазбаша деректермен және ауызша деректерге сүйене отырып біз тарих ғылымын зерттейтін болсақ, осылардың ішінде сол тарихи өлкетанудағы ауызша деректердің да маңызды деректерін айтатын боламыз. Яғни ауызша деректердің нелер туралы ең бірінші соған тоқталып кетейік. Оған жататын бұл аңыз әңгімелер, оған жататын дастандар, эпостық жырлар, ауыздан ауызға таралған халық ауыз әдебиетінің жанрларының бірі ертегілер ауызша таралған. Мінекей ауыздан ауызға жеткен осы ауыз әдебиеті жанрларының барлығы ауызша деректерді құрайды. Соның ең ішіндегі маңыздылардың бірі мынау аңыз әңгімелер. Яғни халық ауыз әдебиетінің жанры аңыз әңгімелер оқиғасы шындық өмірден алынғанымен ауызша айтылып таралғандықтан фольклорлық сапаларымен толыққан көркем шығарма болып табылады. Сонымен қатар аңыз әңгімелер бұл белгілі бір тарихта болған адамдардың төңірегінде қалыптасады. Ал сол адамның төңірегінде оған неге қалыптасуына қандай себепті дейтін болсақ, ең біріншіден ол адамның өзінің жасаған әрекеті ісіне сол дәуірдегі сол қоғамдағы сол елдегі атқарған қызметіне байланысты, белгілі бір рөліне байланысты және әлеуметтік мәні бар еңбегіне байланысты. Міне осылайша сол адам төңірегінде осындай аңыздар пайда болады. Немесе тағы да жеткізіп айтатын болсақ, аңыз сол адам мысалға ел басшысына байланысты бір жаңағы ердің құнын екі ауыз сөзбен шешкен дейміз ғой. Шешен би болуы мүмкін, әділеттіктің жаршысы болуы мүмкін, немесе халықтың мұңын ойлаған төскері болуы мүмкін. Мен сонда ерекше туған адамдар төңірегінде осындай аңыздар қалыптасады. Және тағы да айтып кету керек, ол аңызды қалыптасады және ол аңыздан ауыздан ауызға таралған кезде оны авторы, жеткізуші өзінің тағы да бір сюжеттерін қосуы мүмкін. Ол қосылады, өзгеруі мүмкін да, бірақ оның негізгі идеясы, негізгі ой түйіні сол күйінде қалады. Кей жағдайда кездеседі, тақырыбы бір болғанымен идеялық мазмұны әр басқа болуы да мүмкін, аңыздарда болады. Яғни аңызды әрбір топтың әлеуметтік топтың өкілі оны өзінше баяндап, өзінше түсіндіріп, өзі әлеуметтік тобының көзқарасын алайықтап, өз мүддесіне пайдаланып жеткізуі мүмкін. Сол сияқты осы аңыз әңгімелер қиял ғажайып дүниелері мол, яғни оның негізгі идеясы адамдарды қиялға жетелейді, белгілі бір армандарға жетелейді, келешекке үміттендіреді. Мысалы осы аңыздардың көпшілігінде ең соңы жақсылықпен бітеді, жаңағы жақсылықтың жеңуімен, әділеттікке жетуімен, кейіпкердің бақытты болуымен кей жағдайларда сонымен аяқталып жатады. Иә, оны білеміз. Сондай, бірақ енді кейбіреулердің арасында енді бұны қайғымен де аяқталатын да аңыздар бар. Мысалға көп таныған аңыздар бізде Қорқыт ата туралы, Асан қайғы, Қодар көсебі, Еренше бар. Қазақ халқының арасында кең таралған осы есімдерге байланысты аңыздар өте көп. Олардың бір қырық қыз дегендері бар. Айша бибі, Ақ қыз, Жирана, Бегім сұлу деген сияқты
İlgilerin tufalarına Hamit Erbay'da. Жалпы қазағыңыздан төрт түрге бөліп қарастырылады. Бұл топонимикалығыңыздар, яғни жер суаттарына байланысты қалыптасқаныңыздар. Бурабай, Баянауыл, Екібастұз, Қарағанды деген сияқты. Одан кейін махаббат хикаяларынан алған аңыздар, одан кейін батырлар туралы, батырларға қатысты аңыздар, елдің батыр ерлері, олардың ерліктері жайлы, одан кейін тарихи аңыздар болып бөлінеді. Әрине осылардың ішінде тарихи аңыздар қолмысшылыққа жақын болып келеді. Ономастиканы айтатын болсақ, ең жаңағы енді аңыз әңгімелерден кейін келесі мәселені ономастика ғой. Жалпы есімдерді зерттейтін ғылым ономастиканы өз ішіне екіге бөледі: антропонимика және топонимика деп. Яғни антропонимика кісі аттарын зерттеу болса, топонимика бұл географиялық атауларды зерттейді. Яғни антропонимика ғылымның бөлімдері адамның аты жөні, әке аттары, кісінің ішіне шын аты, лақап аты, бүркеншік аты, тағы да басқа терминдермен айналысады. Осы халқымызда есімдерге де байланысты, әрбір халықтың есімі де сол ел тарихы туралы көп мағлұмат береді. Қарап отырсақ, әртүрлі қоғамдық дәуірлерге тән әрбір есімдер пайда болды, қалыптасты. Сондықтан да кісі есімдерінің шығуы мен дамуы кезеңдерде әлеуметтік тұрмыстық жағдайлар белгілі бір өзінің себебін тигізіп отырды. Осындай тарихи ономастиканың халық тарихына салт дәстүрін байланысты сай өзінің ерекшеліктері де болды. Сондықтан осы ономастиканы ғылым ретінде дамытқан ғалымдарға да сәл тоқталып өтейік. Осы ономастика бойынша қалам тартып көптеген мәселелерді ашып жіберген. Сондай ғалымдар өздерінің еңбектерінде, мысалға кісі аттар туралы зерттей отырып, кейбір кісі аттарының қазіргі таңда ешқандай мағынасы жоқ, тек есімдер ретінде, адамдардың есімдер ретінде қалған, антропонимдер ретінде ғана қалғандығын келтіреді. Мысалға бүкие, қожық, сүгір, көмуш деген есімдерді атауға болады. Есімдердің тағы да бір ерекшелігі, атадан балаға ұрпақтан ұрпаққа жалғасып ұзақ ғасырлар жасайды. Бірақ жаңа айтқандай, күллі ғасырдың өзіне тән есімдері бар. Сол сияқты мынау қазақ халқының өзінің есімдері ерекшелігіне келетін болсақ, мынау күнделікті тұрмысы, шаруашылығымен байланысты туындаған есімдер де бар, иә. Ол шаруашылығында қандай басым болды, мысалға мал шаруашылығымен байланысты пайда болған есімдер өте көп. Мысалға Түлкібай дейді, жаңағы аңдардың атымен Қасқырбай, Жылқыбай деген мысалға есімдер сол қазақ халқының шаруашылығымен байланысты қалыптасқан. Одан кейін мынау бай жұрнағының қосылуында өзінің бір ерекшелігі бар. Қоғамда байлардың рөлінің жоғары болуына байланысты бай болсын, яғни мол болсын, молшылықта өмір сүрсін деген сияқты осындай ұғымдардан туған кісі есімдер де бар. Оны білесіздер, кісі есімдері жалпы білесіздер ғой, қоғамға байланысты өзгеріп отырды. Мысалға мына кеңес заманының өзіне айтатын болсақ, қазақтардың кісі есімдерінің өзгеруі де сол қоғамдағы өзгерістермен байланысты болды, иә. Мысалы ел мера деген сөз бар, оны айтады, советификация мера деген сөзден шыққан деп келтіреді. Марлен деген ат болса, кеңестік жүйедегі Маркс Ленин Энгельстің есімін алған деп. Сол сияқты бір кездері Индира деген ат шығып кетті. Ол жаңағы Үндістан президенті Индираның Қазақстанға келуімен байланысты болды. Ондай көп ақ мысалдар. Одан кейін мынау Бразилияның киімдері қазақ халқының Қазақстанда көп көрсетуіне байланысты. Одан кейін түріктер мысалы сериалдардың көрсетуіне байланысты түсіне керек. Мына адамдардың арасында осындай есімдер, түрік есімдері, тағы Бразилия халқының есімдері пайда бола бастады. Сондықтан бұл қарап отырсақ сол тұрмыспен байланысты тіпті өзгеріп отырады екен. Сол сияқты ғой, ана есімге қарап ақ оны сол кездегі қоғамдағы өзгерістерді біліп отыруға болады. Енді мына жерде жаңа айттым, басында айтып кеттім ғой, осы кісі есімдері бойынша зерттеу жұмыстарын жүргізген ғалымдардың қатарында Тәуберге Жұбановты айтуға болады. Ол қазақ сөйлеміндегі сөз тәрбиенің тарихы деген еңбегінде кісі есімдерінің синтаксистік құрылысына ерекше назар аударып,
Ancak özet değil. Bundan başka Köне түркі кісі аттар туралы профессор Мұсабаев және Айдаровтардың еңбектерін атауға болады. Және Жанқожақовтың еңбектерінде де осы кісі аттар туралы және оны өзін қоршаған әлеуметтік қоғаммен тығыз байланыстылығы айтылады. Міне сонда осы ономастикалық деректер бізге туған өлкеге қатысты мәселелерді де белгілі бір түсінікті тануда өзінің көмегі зор болады. Енді мына жерде даланың ауызша тарихнамасы деген ұғым беріліп тұр. Ол не? Даланың ауызша тарихнамасы. Бұл ұғымды кезінде Юдиннің өзі қолданып, оған дейін бірінші рет Өтеміс қажының еңбегінде кездескен даланың ауызша тарихнамасы деген. Яғни бұл қазақ халқының кәдімгі ауыз әдебиетінің салалары, дастандар, жырлар, жыраулар. Осының барлығы шежірелер, осының барлығы бізде даланың ауызша тарихнамасы ретінде сипаттауға болады. Қазақ халқының ауыздан ауызға жеткен тарихи шығармалары, дастандары, ауыз әдебиеті шығармаларын айтамыз. Юдидің мына бір сөзіне назар аударайық. Ғалым былай дейді, материалдық мәдениеттің ескерткіштерінің жер қойнауынан тауып, халықтардың алыстағы өткен кеткен археологтар сияқты деректанушылар далалық ауызша тарихнаманы тірілтіп мәдениеттің осы үлкен әрі ұмытылған аумағын оны қалыптастырушыларға яғни қазақ қарақалпақ және өзге халықтарға қайтарып олардың өздері туралы бұрынғы жадын түзету керек. Яғни бірақ бұл оңай міндет емес. Ол зерттеу бірақ бұны жасау зерттеушілер үшін үлкен құрметті парыз деп айтады. Яғни даланың ауызша тарихнамасы деп отырғанымыз қазақ халқының бүкіл осыған дейінгі пайда болған ауызша деректерін жинастыру, оны жеткізу, оны зерттеп тану мәселесін көтеріп отырғаны. 20-шы ғасырда бұдан басқа Юдиннен басқа 20-шы ғасырда кәсіби тарихшылар Тулошников, Рязанов, Герасимов, Асфендияров, Тынышбаев, Досмұхамбетовтерді Шонан бұдан кейін орын алу 20-шы ғасырдың ортасында Бекмахановтың еңбектерінде ауызша тарих айту деректерін қолдану туралы мәселені көтеріп өз еңбектерінде көмек көрсеткен болатын. Қорытындылай келе бүгінгі біздің дәрістен шығатын түйініміз сонымен ауызша қазақ халқының ауызша деректері бұл біздің тарихи өткені тануда маңызды деректердің қатарын құрайды. Яғни дәуірлер бойынша қалыптасқан түрлі аңыз әңгімелер, дастандар, жырлар және ол сол аңыздардың кейіпкерлері белгілі бір деңгейде тарихтың бір бөлігін құрап отыр. Ел тарихының, өлке тарихының белгілі бір бөлігін құрайды. Ономастикалық, антропоним жаңағы топономикалық жер су аттары, ел мекендердің аттары, мұның барлығы әрине өлке туралы үлкен маңызды деректер қорын құрайды екен. Сондықтан да осы мәселелерді бойынша мынадай сұрақтар сізге беріп отырмын. Семинар сұрақтарын әрмен қарай жалғастырасыздар. Ауызша деректер неге құрайды? Аңыздар қалай пайда болады? Тарихи аңыз деген не? Ежелгі орта ғасырлардағы аңыздардан ұстаңыз. Асан қайғы туралы аңыздың негізгі идеясы не? Антропонимика қандай ғылым? Даланың ауызша тарихнамасы ұғымын қалай түсінесің деген сияқты сіздерге сұрақ беріліп отыр. Енді жаңағы уақыт аздығына байланысты мен көп мәселеге толмай қалдым. Асан қайғы жайлы деректерді өздеріңіз ертең жаңа айтқан жекелеген тұлғалар туралы нелерді жаңа аңыздарды семинарда айтып оның мәнісін өзге идеясын қалдайтын боласыздар. Жақсы, осымен біздің дәрісіміз аяқталды.